Vas agora ensinar o colhas, apresenta aqui o barulho de um setoba. O qual está a colher sobre a saia fila. Apresenta a cara do mas, o tanto há a ti me servir. Келесі кезекте ұлы тұлғаларымыздың өлең жолдарына берсек. Мұқағали Мақатаев, бақытым. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын көмін. Ол бар болса мен бармын, қор болмаймын, кім батырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, тас жүректі тілімнен тілімдедім. Кей кезде дүниеден түңілсем де қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші отан деген, Құдай деген кім десе отан берем. Ot söngen jalganda jan barsınba, oylanbay ak keldi otal menen. Tütün tütüp, öz örbe köberi ber. Nemereler köbeysin şöbereler. Jadın dosta jaksılık kütpegeysin. Ot emes oq sırasan menen eger. Çakan, 90 alanı. Sel ayaldap tağızın etpey bul alandan ötkendir. 90'da azgırıqtan tütürkenip köpkendir. Bul jer kalkam asta kruq jarısı ötkendir. Kayta uyangan ot namısın kızıltanga bütkendir. Жаттымда естен танып күзге айналған көктемдер, алаң шетін қоршалаған шыршаларға алағы жас бүлдіршін сезімінде жанар етіп қарабет. Сол арадан елестейді сатқындықта қарабет, қарабеттің көбі бүгін қарасылға дарабет. Мұз қоршаған шыршаларға қарабет, заманыңның жеңісімен жеңілісін санабет. Ұлттың бағы жанар мекен қас тұлпары нар жоқ, ал біреудер намысы жоқ, жігер қалқар қары жоқ. Кемсітпекші 90-ның жалаң аяқтары деп, жоқ кешегі сын сағатта көкірегінде жаны бот тұрған солар, дәуірінің тауығына шашылмаған тары боп. 90-ның бас алаңы қамбы жалай түсінді көріп, елім дан жындар ада бұйрық қада, құйрығы жүрек ұның түктізіл бәр, осы бір 19-ды ауат деген туық қабар, қалық қанғарда, тұлады соры қалып маған айтып, кеткесін қолдан қалып түрмес қайтып, дегеді емеліде егіледі, күрекіне қайғаны түрін тартып, Кереге қадам астайы қаласына, келді қазуа бұқыр қаласына, үш бірден қазуынады әзеседі. Қалықтың жеп келе тұрасын. Мұзақы туады, ойан қазақ. Көзім бас, ойын қазақ көтер басты, өткізді, қаламыңы да бөтер жасты. Жер кетті, дымна шарлап, қаларан бұл, қарағын енді жақы жарамызды. Найза менен түрткенде, жатырсын қазақ ойанбай. Мұнша қалың ұйқына, бердің өтке ойалар. Бар мекен бізде ғақы жүр, атырапқа көз салсақ, көз көзі ұйқыға келе жатқан дайыма. Омышылы 24-90 1910 жылы көл бастауда дүние келіп, 10-шы маусым 1982 жылы Алматыда қайтыс болды. Қазақтың әйгілі әскери қолбасшысы, Ұлы Отан соғысының даңқы шыққан стратег және тактик жазушы, Кеңес одағының батыры халық қаһарманы. Қазақ халқының құрылуы. Ең бірінші қазақ халқы Алтын Орданың ішінде уақыт өткенше 1965 жылы құрылған болатын. Қазақстан республикасы тәуелсіздік күні тарихы тереңде жатқан елдің жаңа заманда өз алдына қайта егеменді ел болған күні. Тәуелсіздік күні мерекесі әр жылдың 16 желтоқсанда аталып өтеді. Бұл күн ұлттар мемлекеттік деңгейдегі елеулі мереке болғандықтан 16-17 желтоқсан күндері күнтізбеге демалыс болып табылады. Келесі кезекте оқушылардың білім шыңдау үшін ойынға арнайық. Қазақтың қас батыры Орын Орысұлы. Ойын қазақтың авторы Ойын қазақтың авторы Мұжақты. 1988 жылы тәуелсіздік үшін болған 90 көтерілісін дұрыс қабылдау үшін сөз сөйлеген ақын кім? Мұхтар Шаханов. Ұлы ақыны кім? Айзыл өтінге келді. Қазақтың ақыны Абай Құнанбаев Семей қаласы қазіргі Абай облысында 1845 жылы дүниеге келген. Қазақтың Мұқағали Мақатаев Алматы облысы Райымбек ауданы Қарасаз ауылында дүниеге келген. 1838 жылы болған көтерілісте Исатай Тайманұлының жолдасы кім? Махамбет Өтемісұлы.